Россия Федерациясы дүйірген хамюртларымыз дұққаттыге. Лошин фермасы Москва, Санкт-Петербург, Тошкент юналышлары бойча, хар күн еңгіл автомашинавы спринтерлар қызматыны тәкліп қылады. Шынэнді шегерәге барып келеш, керді шықты қызматлары хам мауджуд. Экраныңгіздегі рақамларге қоңғырақ қылып, рейслар нарқыныва вақтыны біліп олыш еңгіз мүмкін. Самарқанд аэропортыдан заргерлік бүйімларыны олып ұтмақшы болген ұдда бронларыны сыры фош болды. Самарқанд халықаро аэропорты арқылы Истанбул-Самарқанд юнәлеші білан ұшып келген, елаушыларыны күтіп алышке чыққан фуқаро, ХХ қонынге қылов рөвішті заргерлік тілі тақыншақларыны алып кірмақшы болгенді, бошқаны қодымлары томандан оның нақауныны харекетіге чек койылды, деп хабар бермақты Дарья мұхбіры Фархот Нурбутаев. Самарқанд вилоят бошқаны бошқармасы берген малымотлары көрі, фуқаро ХХ Истанбул-Самарқанд юнәлеші ұшып келген елаушылардан ұшбу заргерлік бүйімлеріні иғып алген. Иғып алынген бүйімлер халысылар іштірокіде көзден кечірілгенде, джамы 23-ні дәсіләпке қиыматы 39 681 900 сумны ташкіл етуші, оғырлігі 172,53 грамм айоллар тілі тақыншақлары екенлігі анықланген. Сұрыштыру жарайынды фуқара ХХ-ге ұшыбы заргерлік бүйімлеріні Түркия дәвілетіден танышы жонаты біборгенлігі, оларыны гуяки олып керіш нормасы дойрысты олып өткен 3 нафар юлаушылардан модди манфаатдорлік ивазге файдаленгенлігі анықланды. Бошқана қодымларын алдамақшы болген ұддабырон шақсыларының қылмышлары фош етіліп, дегішілі процессуал құжатлар рәсмейләштірілді. Бұндан ташқары шу күні Самарқанд вилояты бошқана бошқармасы қодымлары томондан, яны 2 нафар шақсылар томондан заргерлік бүйімлеріні қонуңге қылау фрашыда Өзбекистан Республикасы құдудыге олып керіш қолатлары хам анықланды. Юқордагі қолатлар юзастан джамы 270,152 грамм тілі заргерлік бүйімлері олып қойылды. Хозырды ұшбу қолат юзасыдан бошқана текшірулары олып борылмақта. Еслатып отамыз, амалдагі тартыбларге көрі жисмони шақсы томондан вазн 65 граммгача бўлган қимматбаҳо металл ва қимматбаҳо тошлардан ясалган заргарлик буюмларини бошсиз олиб киришга рухсат этилган. Жори йилнинг ўтган даври мобайнида Самарқанд вилояти бошқоначилари томондан 1 килограммга яқин тилла буюмлари тўхтатиб қолинган.